Бұл каналда Фриз Ол және Тулебай Аружан. Мен негізі сен мынаның шынайы аты Фриз Ол деген ненің, ютубердің шын аты Темірлан Олжабай. Олжабай фамилия. Иә, Темірлан шын аты да. Ал енді біз Біз қазір бұл Гренниді бірінші рет ойнап тұрмыз. Біз ютубтан көргенбіз негізі не істеу керек екенін. Бұл үйде қашу керек екен есікке. Біз бір жалпы түсіретін алдында көріп алдық та ютубтан не істеу керек. Иә, мына жерде не жазылғанын білмеймін қанмен. Әйтеуір бір нәрсені тауып жүру керек қой. 5 күн болады дейді ғой. Иә. Жалпы Греннидің түсін көрмеппіз. Ютубтан көрген осы ойынды көрмеппіз. Иә. Бірақ несін көрмеппіз. Еба. Не мынау? Ой. Телевизор? Астында бір нәрсе тұр, көрші. Астында ештеңе тұрған жоқ. DVD ғой. Ойбай! Қандай сурет мына, көз. Бірінші рет көріп тұрмын көз деген сурет. Мына кухня ма? Есік тұр. Ойбай. Ашып көрейік қазір. Жалпы жабық. Жабық. Біз не істегенбіз көп нәрсе негізі. Гренни аша алады, ана жерде өте алады деген. Бірақ Греннидің түрін. Қаш. Тығылатын жерге барсай, біз ютубтан. Тығылатын жер қай жер ол? Мен ютубтан көрген кезде бар, бар, қаш, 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 қаш. Жоғалтып алды ол. Өлем ба? Мына жер жыртылатын жер. Түнме саған. Жалпы қаш. Мирай дейді ол да. Мына бар, мына. Қай жаққа? Мына жерге ма? Сосын тоқта, тоқта. Бар, бар, бар. Мынау екінші этажға көтеріл. Көтерілейік. Екінші этаж жаңағы сенің бөлмеңе барды. Не білемін, мынау тоқта. Мынау не? Басу керек шығар. Кетті. Не? А, бұл неге қояды? Иә, ана қызыл. Иә. Бірақ далаға қалай шығып кетеді? А, мына терезеден асып түсетін еді ғой. Қойшы, ей, өтірік соқпа. Мен көргенмін. Жүде. Кірте, достар, кірте. Кірте. Үстіне лақтырып жібердің ғой, көрдің ба? Иә. Заттар сол жерде жататын шығар, иә? Білмеймін. Жүрген жерде. Орнына қойып қоймаймын Сол ба? жерде пайда болды. А, міне. Қай жер? Не? Бағана Бағана туң ол жерде пайда болмаймыз, иә? Ана бутылканы ана шкафтың ішін ашып көрші, не бар? Не істейді ода? Білмеймін. И бұға тығылуға болатын шығар. А, иә, ана диванға тығылып көрші, тығылып. Айбу, айбу, жабық. Мынау не? Құмыра. Ана келеді қазір дыбыс естісе. Е, мына тесіктен көріп қоймай ма? Білмеймін, отырсай. Шын түрін көрсетші достарымызға. Қайда көріп? Астыға лақтыршы, астыға аяғыңа лақтырып көрші. Неге? Ой, келіп жақындап мына жерге тұрған кезде түрін көрсетеміз достарымызға. Ол есікті аша салады, оның бәрібір ғой. Ашпайды, лақтырып көрші. Бәрібір 3 күн бар дейді ғой, 5 күн. Есіктің артынан. Көріп қойды, көріп қойды. Ай, не болып кетті? Қаншасыншы күн? Үшінші. Ай, мен бұл ойынды түк те түсінбедім. Түсініксіз заттарды қаяға қояды, ми ашып кетпей ма? Сол ғой. Біз ал басқа жерде көрмедік. Гренниді қыдырып қоямыз. Ютубтан көрген не? Ой, қойшы, қиын ғой, бірақ хардқа қоюға біз изиде ойнап, ой, нормал, изиде ойнап жатырмыз. Ютубта. Ана жаққа тығылып көр. Ба, ана бір таяқ па тұр? Ой. Диванға тығылып. И диванға тығылу мүмкін емес. Біз бөлмемізде тығылатын едік. Енді тығылып көрсейші. Или нені басатынын білмеймін ғой. Ой, барып, Айшан қасына барып көрші, мақұл. Айттым мен саған тығылып көр деп. Бұда да есік құлап отыратын шығар енді. Төртінші күн. Айбы, бетіміз не қан-қан? Қақпанға түскенде ғана қан-қан болатын еді ғой. Достар, біз осы видеоны бірінші рет түсіріп тұрған соң, ендігіде ол ашық екен. Ендігіде түсіретін кезде бәрін жалпы өзіміз осыдан кейін ойнап алып Не? Таяқ па? Ұратын шығар біреу дейді. Ұрып көрейік та. Ей, жоқ та, ұрып. Ойбай! Өзі ұрып көрмеген. Қақпан тұр еді ғой мына жерде. Ендігіде біз өзіміз тағы ойнай береміз. Сіз бәрін біліп алған соң, екінші рет түсірген кезде сіздерге уже біліп аламыз да, уже екінші ретті біліп көреміз да. Иә. Ойбай, нені басып кеттім мен? Е, мына бір жер ғой. Үшінші этаж? А, иә. Е, мына жаққа кетейік та, анау не? Ей, жоқ, жоқ, жоқ. А! Өлдік пе, өлмедік па? Білмеймін. Ой, мә. Бесінші күнде ұтылса, жаман басымыз кеседі. Қумаш жетпейді ғой. Ей, иә. А, Е, әшейін ол бүйтетін шығар бізді. Достар, біз өмірімізде Грэннидің күйеуі, жалпы Грэндпа деген атын білеміз. Оны вообще қалай ойнау керегін да, қалай ойнау керек емес екен білмейміз да. Сен ойнай бер қазір. Білмейміз Грэндпаны. Көбісі айтады жалпы, Грэндпа Грэннидің күйеуі дейді. Кейбіреулер айтады інісі дейді. Мына екеуін құлап кеттік жаңа. Ойбай, не болып кетті? А? Ей, мынау не? Тығылдық. Ойба. Өйстіп, может, кроватта да өйстіп жататын шығармыз. Білмеймін. Мынау не? Артында біраз тұр ма? Келмейді ол. Келді, келді. А! А, тауып қаламыз. Ей, жоқ, қалмадық. Уф. Давай, давай, зыт, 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 зыт. Ана қызыл. Ой, қатып кетті, ё-моё. Мынау не? Қолдың ізі. Ой, қол тұр бізде де. Дала! Жаңа қызылды. Осы жердің бір жеріне қояды. Ей, мына Сандық ана жерде. Ашылмайды. Ана сандық қой бағанағы. Иә. Оған да тығылып қалмаймыз. Иә. Ойбай. Так, тоқта. Мына жерді көрейік, ештеңе жоқ. Қақпан емес па мынау? Білмеймін. Түсіп көрейікші. Ей, кіре алмаймыз. Аржан. Кіре алмаймыз. Кіра. Ей, отырып көрсей. Отырып. А, болды, болды, болды. Бара берсін бір жақ. Барам деп отырсың ғой. Ка, мен стопқа қоя тұрайын. Мен де біреу шақырып жатыр. Жалпы біз жаңағы не ғой? Короче, Мә, ана жақта ана артында хат тұр. Хат емес, ол сары бір бәле ғой әйтеуір. Е, керек нәрсе шығар. Бір нәрсе қалдыратын шығар. Бүйтеді, тоқта. Ол қумаш ағылшынша ғой, түк те түсінбейміз. Жоқ, мен ағылшынша түсінемін. Бүте. Түсінемін деймін, иә. Жалпы комментарийға жазып кетесіздер ғой. Біз осы сөйлеп жатқандарымыз қанша жастағы, қаншасыншы класс екендеріңізді. Тауып алыңыздар, Тапқан ха? адамға приз бар. Иә. Мынау не? Ай, бұл анау не? О, Гренни. Астағаш. Астағаш. А, машина. Сауна ма анау? Сауна, значит, сауна ғой. Все, бар. Машинаның ішіне кіріп көрші, көз. Жаңағы оқтай сияқты мына нені соны құрастырасың, сөйтіп оны атады екенсің ғой. Анау оқтар тұр ғой. Қашты. Мына жерде. Айналып жүр, айналып жүр. Иә. Да. Стопы, стопы, стопы. И чмо. Чмо. Әрең. А. Иә, ол енді мініп жатыр. Бағана хат бар жерге жоқ. Добыз ана жақтан келді, мына жақтан келді. Шыны кетіп бара жатыр, дауыс естіп еді, бұрылды да. Айбай, қолым үйіліп қалды ше. Мына не? Бағанағының жартысы ғой. Ет. Адамның еті. Ой. Гренни келеді. Келеді өгіз. Так. Достар, біз стопқа қоя тұрамыз. Екеуміз ақ болған. Так, ой, біз, достар, бастадық ғой енді. Тағы. Ей, құлап. Ой, еба. Тағы шықпай. Иә. Мылтықты құрастырып көрейік. Мылтық шығар ма екен? Білмеймін. Машинаға тығылатын шығар, көрші. Қазір, қазір. Ол ана не сияқты емес па? Сандық. Еба. Е, алды, айда, е, тоқта, гаражды алсайшы ана. Қалай жүрдіс? Қол тұрады осы. Бүйтіп бір бәле басатын болса. Ой, е, қаштық. Қаштық. Ой. Айбей. Мына жерде, по-моему, ха-ха, алдандым. Бұл жерде ешқандай шығатын жер жоқ деп шығып. Блин, Абайла, артынан біреу. Капот ашып қойып. Капотында ештеңе жоқ. Бағана таяқ қаяқта? А, неде еді? Неде? Абайла. Это же емес. Қаш, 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 қаш. Қумашы, төрт қой. Төрт. Иә, төрт. Айбек келмейді ма, не? Кішіде. Еба. Айттым мен саған Дейбес деп. Айбек, айбек. Да, анау. Иә, бағана бас кездесетін жер. Достар, Көрдіңіздер ме, біз өлдік. Греннидің түрін көрдіңіздер ме? Достар, сонымен сау болыңыздар. Иә, Біз сау ұта алмадық. Біз ұта алмадық та, лайк басып кетіңіздер. Ендігісінде бәрін біліп алып ұтып кетеміз. Достар, подписаться етіңіздер және жазылыңыз, осыған тіркеліңіздер. Комментарий күтеміз, достар. Сау болыңыздар. Енді қазір 1К, 2К, 3К қала, әйтеуір көп лайк жиналып жатса, сіздер көп лайк жиналып жатса, короче, біз көп шығарамыз. Иә, сау болыңыздар. Тіркелуді және де Лайк басуды. Лайк басуды ұмытпаңыздар.